Салауатты өмір сүру салтысының бірі бұл дұрыс ұйқы болып саналады. Оның уақыты түнгі 10-нан бастап таңғы 6-7-ге дейін жалғасады. Бұл уақытта барлық гормондар өз жұмысын жасап, ағзаның қалыпты түрде жұмыс жасауына атсалысатын болады. Егер де бұл уақыт бұзылатын болса, мысалға түнгі 12-ден кейін, 1-ден кейін, 2-ден кейін ұйықтау, ол ағза үшін үлкен күш зиянын тигізетін болады. Ең біріншіден тез қартаюға алып келеді. Екіншіден иммунитет жүйесінің әлсіреуіне. Үшінші созылмалы шаршау, стресске. Төртіншіден ағзада қан себеті пайда болуына алып келіп соғады. Бесінші артық салмаққа, яғни неліктен артымай жатырмын деген адамдар осы ұйқы мәселесін дұрыстап қарауы керек. Алтыншы ми қызметінің бұзылысына, ойлау жүйесінің нашарлауына алып келеді. Жетінші сұлулықтан айырылады, әжімдер яғни тез түсе бастайды. Және де сегізінші жаңа айтқандай гормондардың бұзылысына алып келеді. Енді осы тұста мен сіздерге кеш ұйықтаудың иммунитет жүйесіне қалай зиянын тигізетінін түсіндіріп кетейін. Мысалға, адам бактериалды инфекциямен ауырған кезде біз антибиотик тағайындаймыз показания бойынша. Және ол микрофлораны, пайдалы бактерияларды жоятын болғандықтан оның қасына міндетті түрде антибиотик ішкен кезде пробиотик беретін боламыз. Пробиотиктің құрамын қарасаңыз, лактобактерия, бифидобактериялар деп жазылып тұрады, дәл сондай. Яғни кеш ұйықтау адам организмі үшін күнделікті бір антибиотиктің таблеткасын просто так қабылдап жатыр деген сөз. Яғни ешқандай показания жоқ. Просто сіз күнде кеш ұйықтайсыз, күнде антибиотик ішіп жатырсыз деп ойлаңыз. Енді сіздің иммунитетіңіздің 70% ол ішекте орналасады. Яғни ол антибиотик ішкен сайын сіздің жаңа пайдалы бактерияларыңызды, яғни ол негізі пайдалы бактериялардың қызметі бар ғой, ас қорытуға қатысады деген сияқты көп қызметтері бар. Вот солар нашарлай бастайды. Іш қату, диарея, неден болады. Микрофлораны бұзып жатыр. Күнде біреу ішесіз да, сіздің ішектегі бактериялардың жоқ. Пайдалы бактерия жоқ. Яғни лактобифидобактериялар, пайдалы бактерияларымыз азайғаннан кейін оның орнына бактериялардың жаман түрлері келіп, әсіресе мысалы кандида, саңырауқұлақ, ашқы саңырауқұлақ деген нәрселер бар, олар көбейе береді. Олар көбейген соң өзінен пайдасыз жаңағы зиянды бактериялар өзінен токсин бөле бастайды. Ол токсин ішектің шырышты қабығын теседі. Яғни ол жерде іші тескеннен кейін организмде антитело жаңағы жаман нәрселердің барлығы қанға өтіп кетеді. Оны ЛПС, яғни липополисахаридтер деп айтылады. Бактериялардың сыртқы қабығы, жаңағы глютен, сүттің жаман нәрселердің барлығы қанға өтеді ғой. Яғни оның барлығы өткеннен кейін иммунитет онымен күресу керек, сол кезде ол жаңағы жаман нәрсенің бүкілі организмге өтпеу керек. Негізі солардың барлығы өткеннен кейін біздің метаболизмімізге жауап беретін қалқанша безіміз бар, солардың клеткаларына барып жасырылады. Сосын ол жерде ол барған соң атака жасап бастайды, жаңағы қалқанша без. Содан адамның метаболизмі бұзылады, бүкіл өмір сүру салтын, денсаулығы жайлап төмендей бастайды. Осыдан да адам организмінде аутоиммунитет пайда болады. Аутоиммунды аурулар мысалға көп қой. Яғни ол деген ауто деген иммунитет өз-өзіне қарсы жұмыс жасайды. Яғни организм өзін шабуылдап өлтіре бастайды. Мысалға өте қауіпті аутоиммунды аурулар бар. СКВ, жаңа жүйелі қызыл жегі, олардың мысалға емі нақты емделіп кетеді деген сөзмен просто процесті сіз тоқтата аласыз да еммен кезін, бірақ сіз толықтай емдемейсіз. Ол өте қауіпті аурулар, мысалы жаңағы крон аурулары деген сияқты. Енді оған бөлек тағы тоқталатын боламыз. Сондықтан да дұрыс ұйықтап, сапалы түрде өмір сүру салттарыңызды реттеулеріңізге кеңес беремін.